ерекше атап айтатын өзіме аса ыстық кітапхана ұжымын Шығыс Қазақстан облыстық балалар және жасөспірімдер кітапханасы ұжымымен бүгін кездесу өтіп, өте бір мерейлі қуаныш үстінде тұрғанды сіздермен бөліскім келеді. Құрметті жас оқырман, құрметті ертеңгі күннің ерені. Бүгінгі мықты оқырман ертеңгі еліміздің ертеңгі көшбасшысы. Сондықтан да барлықтарыңызды ізденіп, талмай, жалықпай және өте жоғары талғаммен кітап оқуға шақырамын. Биылғы жыл балалар әдебиеттің қолдау жылы, яғни сіздерді, жас оқырмандарды қолдау ісі биыл жоғары деңгейде іске асып жатыр және ары қарай да жүзеге асады деген үлкен сеніміміз бар. Құрметті оқырмандар, кітап оқыған адам, кітапты сүйген адам, ол ертеңгі өз тағдырының және өз елінің тағдырының тікелей қожайыны бола алады. Бақытты болашақтың кілтін осы кітапқа деген махаббаттан іздейік. Кітап оқыңыздар, балаларға арнап жазып жүрген ақын жазушы аға әпкелеріңіз бар. Баршылық атап айта кететін мұз үстіндегі қызғалдақ кітабында балаларға арналған 3 туынды бар. Дәл осы кітапханадан осы кітапты алып оқи аласыздар. Жас оқырман, ертеңгі күннің иесі болам деген сіздерге зор сәттілік тілеймін. Кітаппен дос болайық.